Армысыздар, аймақтың бастарынасында қортынды жаңалықтар студияда ақпараттар легмен Гауқар Мұса, сурдаудырмада Айгүл Жұмаш қызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Ауыл жастарына тарту, жақын күндері Ескелді ауданында дене шынықтыру, сауықтыру орталығы ел игілігіне беріледі. Спортшылар ғана емес, кешкі мезгілде ауыл тұрғындары да кеп шынығуға болады. Санитарлық талаппен облыс орталығында еруден аса балабақша штаттық режимде жұмыс бастады. Балалардың көп ұстайтын жерлері үш рет дезинфекцияланады. Аяға ауыр қызметкерлер жұмысқа шектетілді. Туған жерге тағзым. Талдықорғанда көк желекті көктерегім атты кітап жарық көрді. Халық өте қуанышты. Өздерінің 2 жылдық тарихының, 2 ғасырлық тарихының қайталанумен қауышып, мәре-сәре бұл. Ауыл жастарына тарту, ауыл ел бесігі. Мемлекеттік бағдарламасы аясында облыста тағы бір ірі жоба жүзеге аспақ. Жақын күндері Ескелді ауданында дене шынықтыру, сауықтыру орталығы пайдалануға беріледі. Қазір құрылыс жұмыстары аяқталып қалды. Типтік спорт орталығы бұл аймақта тұңғыш рет салынып, ел игілігіне берілмек. Ескелді ауданында салынып жатқан спорт кешені қазан айында ашылады. Аумағы 2,5 гектар. Ал 2 қабатты дене шынықтыру нысанының көлемі 4,5 мың шаршы метр. Онда бокс, күрес, командалық ойын түрлеріне негізделген 3 зал бар. Көрермендерге арналған орындар мен жаттығу залы да қарастырылыпты. Сонымен қатар ғимарат жобасына асхана, душ, киім ауыстыратын және дәрігерлік бөлме де енген. Спорттық орталық мүмкіндігі шектеулі адамдар үшін де бейімделген. Жалпы бұл нысан барлық заманауи талаптарға сай. Құрылыс жұмыстары бекітілген кесте. Біз бұл нысанның құрылысын өткен жылдың тамызында бастағанбыз. Жоспар бойынша 14 ай ішінде аяқтауымыз керек. Биыл қазанның 30 күні пайдалануға бермекпіз. Негізгі жұмысты аяқтадық. Тек әрлеу мен абаттандыру қалды. Құрылыс жұмыстарына 60 адам тартылған. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының игілігі. Барлығы да жергілікті тұрғындар. 16-сы жұмыспен қамту орталығы арқылы орналасқан. Спорттық ғимараттың іргелес аумағында үлкен футбол алаңы да болады. Ойында төбесі жабық трибунадан 200 адам тамашалай алады. Дене шынықтыру нысанының айналасы абаттандырылып, демалушыларға арналған орындықтар да қойылмақ. Тек қана спортшылар ғана емес, кешкі мезгілде ауыл тұрғындары да кеп шынығуға болады. Енді спорт кешенінің алдында үлкен футбол алаңы салынуда, және де жеңіл атлетика жүгіру жолдары 4 жол салынуда. Айта кетейік, 2011 жылдан бері Алматы облысында 9 дене шынықтыру сауықтыру кешенін пайдалануға берілді. Қазіргі уақытта тағы 7-еуінің құрылысы жүріп жатыр. Жарқын Нұрланұлы, Евгений Присяжная, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Облыста мектепке жол акциясы басталды. Бүгін жетісулық лидер кезі еріктілер орталығы қаладағы аз қамтылған отбасы көпбалалы ана Татьяна Леоноваға жәрдемдесті. Тек отағасының жалақысына күн көріп отырған шаңыраққа барып, қажетті оқу құралдарын табыстады. Үйіндегі үш оқушыға қалам, қағаз, сөмке үлестірді. Бұл отбасы бүгінде жалдамалы пәтерде тұрады. Мемлекеттен ешқандай жәрдем алмайды. Сондықтан бұл көмектің олар үшін маңызы зор. Айта кетсек, еріктілер тобы жаңа оқу жылына дейін 140 баланы қуантпақша. Жоспар бойынша қайырымдылық акциясын 40 айына дейін жалғастырады. Қазір бүкіл Қазақстан бойынша акция жүріп жатыр, мектепке жол. Соған байланысты бізде лидер кезет еріктілер орталығы осындай жағдайы нашар көпбалалы отбасыларға мектеп құралдарын жеткізудеміз. Бұл оқу құралдарын бізге Талдықорған қаласының жанашыр тұрғындары жеткізіп отыр. Егер де сіздер өз көмектеріңізді осы отбасыларға көрсеткілеріңіз келсе, жақсылық жасағыларыңыз келсе, біз лидер кезет еріктілер орталығына хабарлассаңыз болады. Және ақпаратты әлеуметтік желілерден де таба аласыздар. Облыста 17 тамыздан бастап балабақшалардың жұмысы қайта жанданды. Қазіргі таңда Талдықорғанның өзінде 50-ден астам мектепке дейінгі білім беру мекемесі балаларды қабылдап жатыр. Тек санитарлық талаптардың сақталуы қатаң бақылауда. Яғни әр топтағы жеткіншектер саны 15-тен аспау керек.
Инна Шестаковскаяның қызы 3 жаста, 5 ай бала бақшаға бармапты. Себеп түсінікті, карантин. Бірақ оны бала оғама, күнде қиғылық салып бала бақшаға апаруды сұрайтын. Үйде отырып әбден мезі болды. Орталық қайта ашылғанда алақайлап алғаш болып жеттік. Қызым тәрбиеші мен достарын сағынып қалыпты, дейді жасана. Ребенок, если бы, наверное, ему не нравилось. Балама балабақша ұнамаса келмесет. Тәрбиешісін қатты жақсы көреді, сағынып жүрді. Анализ барлығын өткізіп келдік. Күн сайын бұл жерде де тексеріп отырады өздері. Денсаулығында кінарат болса кіргізбейді. Карантинге дейінде баламның тобында көп адам болмайтын. Қазірде 7-8 ғана бала отыр. Білдіршіндердің келуімен мекемеші де қайта жанданды. Балдырғандар болдыры асыр сала ойнауымен балабақша бәз баяғы қалпына келтейді тәрбиешілер. Десе де келуші бөбектердің саны аз. Яғни пандемияға дейін бала-бала 100-ге дейін баланы қабылдаса, қазір олардың саны 30-ға да жетпейді. Қазір бала бақшаға қабылдау бұрынғыдан өзгерек. Мекемелерге қатаң санитарлық талаптар енгізілген. Кезекші топтарда адам саны 15-тен аспауы тиіс. Бүлдіршіндердің дене қызуы күніне 2 уақыт өлшеніп, ғимаратты дезинфекциялау шаралары 3 есеге күшейтілді. Сонымен қоса балалар көбіне уақытын сыртта өткізеді. Дене тәрбиесі, музыка сынды сабақтарға басым бағыт беріліп, жеткіншектердің физикалық тұрғыда мықты болуына айрықша көңіл бөлінуде. Ата-аналар бала бақшаға кірмейді. Қабылдауды тәрбиешімен жәнегі балабақшаның медбикесі қабылдайды. Балалардың ыдыстарының барлығы дезинфекцияланады. Есіктің тұтқалары, балалардың көп ұстайтын жерлері 3 рет дезинфекцияланады. Аяғы ауыр қызметкерлер жұмысқа шектетілді, және 65 жастан жоғары жастағы адамдар жұмыстан шектетілді. Жалпы облыс орталығында 67 балабақша бар. Қазіргі таңда олардың тек 51-і жұмыс істеуде. Онда күн сайын 1900-ге тарта бүлдіршін келеді. Карантинге дейін мектепке дейінгі білім беру орталықтары 3000-нан аса баланы қабылдайтын. Қазір олардың саны пандемияға байланысты 40%-ға азайды. Қазинформцентр деген балабақшалардың ашылуына байланысты портал бар. Электронды сол порталға арнайы тіркеліп, санитарлық эпидемиологиялық уведомительный порядок дейміз, сол уведомление алған балабақшаларға рұқсат беріледі. Рұқсат берілген балабақша бүгінгі күнде кезекші топтар істеп отырған 408 балабақша. Амина Құдайберген, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Хабарымызды жалғастырамыз. Алматы облысында қатты тұрмыстық қалдықтардың 14 полигоны бар. Олардың басым бөлігі аудандық және қалалық әкімдіктердің балансында. Мұнда тұрмыстық қалдық толық жинақталады, алайда қайта өңделуі бірізділікке қойылмаған. Өңірдегі осындай қоқыс полигонының бірі Көксу ауданында. Көксудағы Балпық ауылдық округінде аумағы 6 гектар болатын қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны бар. Биыл өңірлерді дамыту жобасы аясында аумағы қоршалыпты. Бюджеттен бөлінген 6 миллион 644 мың теңгеге. Алдағы уақытта жарық жүйесі де ретке келтірілмек. Бұл қоқыс алаңына қазір жауапты Көксу тазалық жауапкершілігі шектеулі мекемесі. Бұлардың өздерінің қойған жаңа тарифтары бар. Сол тарифтарына сәйкес осы жерге қатты тұрмыстық қалдықтарды жинақтайды. Тоннасымен есептелінеді, жаңағы үлкен машинелер, жеңіл машинелер, жаңа мотоцикл деп өздерін жаңа қойған тарифтарына сәйкес 500 теңге, 1000 теңге, 1500 теңге. Бүгінде қоқысты да табыс көзіне айналдыруға болады. Алайда Көксу ауданындағы қатты қалдықтардың өңделуі мен сұрыпталуында кедергілер бар. Бұл жерде қазіргі кезде утилизациясы қолға алынбаған, бірақ ішінде рекультивация жұмыстары жасалынады, жаңағы өздерінің жиналған қаражаттарынан, одан кейін жаңағы өкіметтен де ақша бөлініп, осы жиналған мусорды рекультивация жасап, тегістеп, арғы өздерінің арнайы орындарына күреп, сондай жұмыстар жүргізіп жатыр. Алдағы жылдан бастап осы жиналған қоқыстарды қайта өңдеп, жаңағы кәдеге жаратуға жұмыстар алдыға жоспарға енгізілді. Бүгінгі күнге дейін де осы қатты тұрмыстық қалдықтарға жеке кәсіпкерлердің ұсынысы ретінде, ұсынысы негізінде осы жерге бірнеше кәсіпкерлер тартылып, қайта сұрыптауға жұмыстар жасалған болатынбыз. Енді ол жұмыстар жаңағы қандай да бір себептермен жүргізе алмады кәсіпкерлеріміз. Енді біз жаңағы аудандық жалпы бір қайта сұрыптауға жұмыс жасаймыз. Жалпы Көксу ауданындағы 34 елді мекеннен айына 150 тонна қоқыс шығарылады. Әр округ аумағындағы күл қоқысты жинақтау орындарынан полигонға жеткізіледі. Айта кетейік, бұл аймақта 18 тұрмыстық қалдықты жинақтау нүктесі белгіленген. Көксу ауданы бойынша осы санитарлық тазалық қоқыстарды тасымалдауға, тазалықпен айналысуға бізге арнайы
6 техникамыз жұмылдырылған, өзімізде бар. Сол техникалар және де мына санитарлық айлық уақытында сенбіліктер өткізілген уақыттарда жеке кәсіпкерлер тарапынан да жаңа үлкен қоқыс таситын көліктер немесе басқа да экскаватор, погрузчик деген сияқты көліктер ол жұмылдырылып отырады. Облыста қатты тұрмыстық қалдықтардың 14 полигоны бар, алайда олардың тек 11-і экологиялық стандартқа сай, яғни рұқсат құжаттары бар. Қоқыстар мен полигонның айырмашылығы неде деп мысалы елдер сұрақ қояды. Полигонда ол міндетті түрде өзінің техникалық процесі бар. Қалай оның жаңағы көмілетіндігі, оның қанша метрден кейін ол қандай топырақтармен жабылатын, оның міндетті түрде қанша сантиметр көтерілу керек екенін бәрі оның бәрінішіне жазылып берілген. Көксу аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесі басшысының айтуынша, қазір аймақтағы жабайы қоқыс тастау орындары жойылған. Тазалықты сақтау бойынша жұмыстар күнделікті жүргізілетінін айтады. Ал басты мәселе күл қоқысты сұрыптау жайы жоспарда екен. Ауа Алатау мекемесі арқылы қазір облыс бойынша жоба әзірленіп жатыр. Қазір жер бөлінді, қайта сұрыптау жаңа сортировкаға арналған орынға құрылысын жүргізіп, сол жобаны іске асыратын болса, алдымыздағы уақытта енді сұрыптаумен ол жолға қойылған, жоспарға енгізілген. Меруерт Қыдырбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Қыркүйекте Армениядан әкелінген көліктерді тіркеу аяқталады, яғни шетелдік темір тұлпар иелері 10 күн ішінде техниканы есепке қоюы тиіс. Заңға бағынбағандардың көлігі айып тұрағына қойылады. Сондықтан армяндық темір тұлпар иелері 12 000 теңге төлеп, машиналарын заңдастырғаны дұрыс дейді тәртіп сақшылары. Олар бірінші қыркүйектен бастап мүдделі органдармен бірлесіп, тиісті тіркелмеген көліктерді анықтауға бағытталған рейд өткізеді. Жалпы Алматы облысында бүгінге дейін осындай 300-ден астам көлік заңдастырылған. Уақытша тіркеуге қою үшін жергілікті мамандандырылған орталыққа келу қажет. Армян көліктері тіркеуден өткеннен кейін сары түсті фондағы нөмірлер беріледі. Жергілікті аймақтың коды міндетті түрде көрсетіледі. Міне, мынандай сары түсті. Бесінші аймақ, яғни Алматы облысында тіркеуде. Егер азамат көлігін тұрақты тіркеуге қойғысы келсе, оған кедендік салық пен утилизация үшін қаржы төлеуі тиіс. Бұл көп қаражатты талап етеді. Дәрігерлерге алғыс. Әлем бойынша корона індеттен 15 миллион 700 мыңнан аса адамды айықтырып алды. Бұл медициналық мекемелерді ем алғандары, үйді-үйді ақ халаттылар көмегімен емделгендер бір төбе. Өкінішке қарай қаралы хабарда аз емес. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 798 мың адам көз жұмыпты. Жер шарында 23 миллион адам вирус құрығына ілінген. Иран елі жаңа баллистикалық және қанатты зымырандарын таныстырды. Жаңа техникаға қастандықпен қаза тапқан елдің бұрынғы генералы Касем Сулейманидің есімі берілген. Зымыраның шу қашықтығы сағатына 1400 шақырым. Бұл ел ақыштың енгізген халықаралық санкцияларына байланысты шетелден арсенал сатып ала алмайды. Сондықтан мұндағылар қару-жарақ индустриясын өз күшімен дамытып жатыр. Apple-дың нарықтағы құны 2 триллион доллардан асты. Осылайша iPhone өндіруші корпорация осы межеге жеткен алғашқы америкалық компания атанды. Жыл басынан бері аталған IT мекеменің акциялары 59%-ға қымбаттаған. Айта кетейік, соңғы 2 жылда Apple-дың құны 2 есеге өсті. 2018 жылы оның биржадағы бағасы 1 триллион доллар еді. Қытайдағы Будданың алып мүсініне қауіп төнді. Сычуан провинциясындағы тасқын салдарынан ең үлкен ескерткішке зақым келуі мүмкін. Қазір су мүсіннің табанынан асады. Табиғат апатына байланысты Сычуанда қауіптің ең жоғары деңгейі жарияланған. 130 мыңдай тұрғын қауіпсіз аймаққа көшірілді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Бір ауыз сөз жан тетігін табады. Талдықорғандық тұрғындар дәрігерлерге риза. Лебіздерін індетпен күресіп жүрген ақ халаттыларға хат жазу арқылы білдіруде. Қаланың орталық демалыс алаңына алғыс жәшігі қойылып, оған 2 күн ішінде 800-ден астам хат жиналған. Игілікті іске Нұр Отан партиясы жанындағы Жас Отан жастар қанатының еріктілері
ұйытқы болып отыр. Елдегі қиынғыстау кезеңде олардың жаннан табылып, барынша қолдау көрсету қоғамның басты міндеті дейді ұйымдастырушылар. Еріктілер бұған дейін дәрігерлерге 1000 алғыс акция саясында 1000 литр қымыз, 150 литр шұбат, 1100 дезинфекциялық сұйықтық таратқан. Алдағы уақытта олар мектепке жол акциясымен дәрігер отбасы балаларына мектепке қажетті құрал жабдықтар алып бермек. Енді 3 күнге жалғасатын бұл акцияның қорытындысы бойынша біз түскен алғыс ұсыныстарға сараптама жасап, ары қарай денсаулық сақтау басқармасына ұсыныс беру арқылы көп алғысқа ие болған дәрігерлерді марапаттау туралы ұсыныс жолдайтын боламыз. Бұл акцияның соңында алғыс жәшігін облыс жастарының атынан көп салалы ауруханаға табыстау жоспарлануда. Мен осы қала тұрғыны ретінде осы акцияны қолдаймын. Себебі қазіргі таңда біз тек қана осылай ғана өзіміздің алғысымызды дәрігерлерге жеткізе аламыз. Осы акцияны ұйымдастырушыларға көп-көп алғысымды айтамын. Қала тұрғындарын осылай дәрігерлерге 1000 алғыс акциясына және өздерінің ыстық тілектерін жолдауға шақырамын. Талдықорғанда «Көк желекті көк терегім» атты кітап жарық көрді. Туынды Жетісу медиа ақпараттық алаңында өткен шарада таныстырылды. Жинақта Сарқан ауданына қарасты Көктерек ауылының тарихы жайлы баяндалады. Тілші бейнематериалында. Туған ауыл тарихын насихаттау бүгінгінің ісі. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Сарқан ауданының кітапханасы тағы бір кітаппен толықты. Өлкетанушы Жаңабай Әділбайұлы мен тарихшы Есенай Іңкәрбаевтың «Көкжелекті көктерегім» атты кітабы оқырманына жол тартты. Шығарма 1938 жылы іргетасы қаланған Көктерек ауылының тарихымен бүгіні жайлы. Сол мекенде туып, есімдері тарихта қалған тұлғалар туралы. Мына заманда жаңағы өзінің әкесі мен шешесінен басқа танымайтын ұрпақ өсіп келе жатыр. Кітап оқымайтын ұрпақ өсіп келе жатыр. Ол өздерінің бабаларының, аталарының қандай болған, не істегенін, қандай өз тұрған жерлерін, қандай жағдайға жеткізгендерін білмейді. Міне осының салдарынан біз осының бәрін ескеріп отырып, жаңағы Көктерек ауыл туралы, өзінің туған жер туралы бір үлкен осындай кітап жазуға шештік. Оған түрткі болған себеп жаңағы біріншіден жаңағы ұрпақтарымызға бәрін жеткізу, баяндау. Кітап «Киелі мекенім Көктерек» қайталанбас қасиет иелері естеліктер атты 3 бөлімнен тұрады. 500 данамен шыққан, ішіне 650-ден аса сурет енгізілген. Тың деректер мен көркем әңгімелер топтастырылған туындының оқырманға берері мол дейді кітап авторлары. Жалпы бұл кітапты бірінші кезекте осы Алматы қаласында, Талдықорған қаласында, сонымен қатар Көктерек ауылында кітапты тарату пункттерін аштық. Сол арқылы осыдан бір күн бұрын біз жарнамалық буклет жасап, бүткіл халыққа чаттар арқылы, әлеуметтік желі арқылы бердік. Халық өте қуанышты. Өздерінің 200 жылдық тарихының, екі ғасыр тарихының қайталанумен қауышып, мәре-сәре, бұл тек қана біздің ауыл емес, аудан көлеміндегі үлкен тарихи оқиға деп санаймыз. Тұсаукесерге зиялы қауым мен бақ өкілдері қатысты. Сан сауал қойылып, тұшымды пікірлер айтылды. Ұғынықты тілмен ұтымды баяндалған тарихи жинақтың келешек ұрпаққа берер тағылымы мол болмақ. Медет Жұмабай, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Алматы облысының ерлер мен әйелдер құрама командасы Қазақстан чемпионатына дайындалып жатыр. Жерлестеріміз республикалық біріншілікте командалық есепте топ жаруды мақсат еткен. Елшілік жарыс қазан айында Талдықорған қаласында өтпек. Сайрам кез Ақмолда былтыр жастар арасында Ақшта өткен әлем біріншілігінде топ жарған. Жыл басында Ташкент қаласында болған Азия чемпионатында қола жүлдегер атанды. Күзде ұйымдастырылатын елішілік жарыста ерлер арасында сынға түспек. 61 келі салмақта өнер көрсетуді жоспарлап отыр. Онда бас жүлдені иелену мақсатым дейді Зілтемірші. Биыл карантин болғандықтан енді рывок 120, толчок 150-ге тұрып жатыр. Бүгін алда жарыстар осы Талдықорғанда болады. Октябрьге соған дайындалып жатыр. Ары қарай еңбек етіп, ары қарай өсу керек. 140-170-ге көтеру керек деп ойлаймын. Болашағынан зор үміт күттіретін зілтеміршілердің бірі Юлия Патасова. Былтыр Қазақстанның жазғы спартакиадасында алтыннан алқа тақты. 45 келі салмақ дәрежесінде рекордтық көрсеткішке қол жеткізді. Ол биыл күзде Қазақстан біріншілігінде де жеңімпаз атанып, әлемдік додада топ жаруды көздеп отыр.
Но сейчас результат в пределах. Мен әр жаттығу сайын 65-85 келі салмақ көтеріп дайындалам. Асықпауға тырысам. Жарыс алдында жарақат алып қалмау керек. Біздің алаңсыз дайындалуымызға барлық жағдай жасалған. Сәтін салса, Қазақстан біріншілігінде бізге қойылған талапты орындаймыз деп ойлаймын. Облыс құрамасының дені жастар, дайындық аптаның 6 күнінде 2 уақыттан өтеді. Карантин талаптары қатаң ескерілген. Мәселен, спортшылар дайындалар алдында медициналық тексеруден өтеді. Сонымен қатар жаттығу алаңында 5 ауысым бойынша 5 спортшыдан шеберлігін шыңдайды. Старшие ребята, мужчины, женщины. Дарынды балаларға арналған спорт интернаттың ауласында ерлермен қатар жасөспірімдер де дайындалады. Арасында әлем, Азия чемпиондары бар. Барлығы бабына келіп қалды. Шәкірттеріміз үмітті ақтайтынына шүбәм жоқ. Қазақстан біріншілігі Қазанның 6 мен 10 күні Талдықорғанда өтеді деп жоспарланып отыр. Барлығы ойдағыдай болып, жарыс белгіленген күнінде ұйымдастырылса, жетісулық атлеттер барын салады деп үміттенеді бапкерлер. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.